Hello, hello, достар, сендермен Әділет. И бүгін бізде атын көргендей, бүгін бізде мод. Қандай мод екенін білесіздер ме? Мод алмазный мир. Иә, алмазный мир. Қараңыздар, қалай істелінеді. Бұл алмазный мирға портал, енді портал емес, да, қараңыздар. Короче, портал жасаймыз алмазын, алмаздан. Түсінесіздер? Өйстіп алмаздан не жасаймыз, сосын қараңыздар, енді қоямыз. Міне, алмазный мир. Көрдіңіздер ме? Мына жақта не істеу керек? Қосылу керек. Көрдіңіздер ме? Короче, анау алмазный мир. Міне, бір нәрсе деп мына жерде жазылып тұр. Мынаның бәрін алмаз қылуға болады. Енді мыналарды қалай орнатуға болады екен? Бүйтіп көру керек шығар. Так, күте тұрыңыздар, тағы бір прикол ұстайық. И мына модтың скачкаға ссылка в описанияда қалдырамын. Тағы бір рет басып көрейікші. Ей, жарайды, осы алмазный мир. Охо, алмаз жанып отыр. Лайк, если осы видео ұнаса. Алмазный мир, ссылка в описанияда қалдырамын. Алмазный голем жасала ма екен, көрейік. Алмазный голем жасалса, қуанар едім. Давайте так, два и давайте. Ойбай, жасалмайды что то. Жарайды, неге шығайын? Нет, главный не, менюға шығайын, аны өшірейін да, не, жительдердің несіне барып көрейін. Деревнясына, сол жақта не істеп көреміз, портал жасап көреміз. Лайк, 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 лайк басамыз. Ойбай, мынау не так? Ойбай, лайк айтып жатыр, лайк етіп күте тұрыңыздар, подписчиктер. На мир. Короче, сіздікі андроид болса, андроид не істеңіз? Ой, кешіріңіздер, сіздікі андроид болса, не істемеңіздер. На модты онша көп ойнамаңыздар. Сіздер үшін істеп жатқам. Давайте мынаны не істейік. Да. Мына жерге бүкіл житель, мына жүрген жительдеріміз, кәне, нені алайық? Огонь, и все. Давайте. Енді мына жаққа болды. Не, кеттік, істейік. И мына жаққа болды. Енді бастайық. Қараңыздар, вообще қалай лайк басуға болмайды осы видеоға, айтыңдаршы. Лайк басамыз, лайк. Күшті ма мод? Лайк басыңдар. Кәне, қаяқта? Мына әлемге не болып бара жатыр өзі? Кәне, ана жақтары әлі не істеген жоқ. Давайте не істейік, барып істеп істейік. Шаруа шешіп істейік барып. О, міне, түсіндім. Короче, бүйтіп бассаңыз, бәрі норма болады. Охо, мына жақта басып көрейік. Эксперимент, типа эксперимент. Басылсайын, братишка. Ё-моё, о, міне, мына жерде жарты жағы. О, лака, лака, ой, лака, лака. О, лагать етіп отыр. О, рахмет, мод. Лагать ететінімді білгенде. Как, күте тұрыңыздар. Ё, кешіріңіздер, что лагать етіп отыр. Менің андроидым слабый. Ё-моё. Жарайды, братюни, сендермен болған Әділет. Подписывать етіп, лайк басыңдар. Жарайды, сендер, всем пока-пока.